Атырауда той бизнес қызып тұр. Карантинді пысқырмайтындар тіпті мейрамханаға күзет қойып, артық адам кіргізбейді. Ал қаулыға сәйкес рейд жүргізген мобильді топ өкілдеріне мүлде бағынбайды. Демалыс күні біздің түсірілім тобы да мобильді топпен бірге кеші жасырын әуені басым тойханаларды аралап, іс-шараларға шектеу қойды. Әріптесім Қымбат Дайырқызының сюжетін көріңіз. Жуырда ғана демігі пауаз деп, дәр таппай сенделген халықтың беті енді ғана бері қараған еттегемен эпид ахуал әлі жақсарған жоқ. Қаулыда біраз шектеу бар, соның ішінде той өткізуге тыйым салынды. Десе де атыраулық тұрғындардың мерекелік кештен бас тартқысы жоқ, соның бірнешеуіне демалыс күні куә болдық. Рейдтік шараны Атырау Мөлтек ауданынан бастадық. Мына бір ғимаратты сыртынан қарасаң, көлік пен адамның ізі де білінбейді. Ал тірліктің бәрі тойхананың артында. Көрігі қызған тойды біз де тамашалайық деп едік, иелері мүмкіндік бермеді депті. Есіктерінде тарс шапты. Онымен қоса той қонақтары мен мейрамхана әкімшісі біздің түсірілімге де біраз қарсылық танытты. Дегенмен заң бәріне ортақ, сауық кеш ұйымдастырғандарға тиісті хаттама толтырылды. Ал біз рейдтік шараны әрі қарай жалғастырдық. Аралау барысында 60 адамға жетер-жетпес қонақ шақырып, туған күн тойлап жатқандарда кездесті. Онымен қатар біз барғанда жиында аяқтап, темір тұлпарлары мен автобусқа мініп алып тұрақ ашқандарда бар. Бір байқағанымыз тұрғындарға қанша тыйым салынғанмен той десе жанын беретін қазақ мерекеден бас тартпайды. Ресторандар құдды бір тас қамалма дерсің, ішіне еніп тексеріс өткізу мүмкін емес. Онымен қоса ғимарат күзетшінің қадағалауында. Қолдарына рация ұстанған жауаптылар той иелерінің аты жөнімен өзге ақпаратты нақтыламай, ешқайда жібермейді. Ал мониторингтік топ жергілікті халықтың денсаулығын ойлап әлек. Атырау қаласы әкімдік жағынан құрылған мобильді топпен бүгінгі күні қала бойынша рейд шарасы жүргізілді. Рейд барысында мына тыйым салынған той болу, қыз ұзату, сырға салу сияқты фактілер бойынша жұмыстар жүргізілді және анықталды. Қала бойынша көптеген ресторандардан осындай карантин талаптары бұзу фактілері анықталып, үйлестіру орталығына және полиция өкілдерімен сіз департаментіне жолданатынын хабарлаймыз. Айта кетейік, соңғы екі күнде облыста қаулыға бағынбаған 10 кәсіпкер анықталса, жыл басынан бергі оның жалпы саны 200-ден асты. Өңірдегі бас санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес жүйелі жұмыс атқаратын 12 мобильді топтың рейдтік шарасы алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Қымбат Дайырқызы, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.